Сәлем, достар! Сіздермен бүгінгі үйренетін тақырыбымыз Adjective, ED and ING. Бұл магистратураның тестінде келетін грамматикалық тақырыптардың бірі. Adjective, ED and ING дегеніміз ол сын есімнің жұрнақтары екен. Сіздер ED мен ING-ні көрсеңіздер сөйлемдерде, ол тек қана өткен шаққа немесе созылыңқы нақ осы шаққа ғана қойылады деп ойламаңыздар. Бізде сын есімнің жұрнақтары да бар екен. Ал екеуінің айырмашылығын үйренейік. What is the difference with ED and ING? Біз ED-ді адамның немесе жануардың эмоциясын, сезімін, көңіл күйін білдірген кезде қолданады екенбіз. Яғни бұл адамға қарата айтылатын эмоциялар екен, көңіл күй екен. Мысал үшін bored. Бұларды біз сын есімге жалғау арқылы жасалынатын сөздер екен. Bored, confused. Bored дегеніміз ол іш пыстырарлықтай жалықтыру дейміз ғой. Сондай мағына береді. Confused, шатасып қалу. Interested, қызығу. Surprised, таң қалу. Excited дегеніміз тоже қызығу деген мағына береді. Frustrated, ол көңілсіз болу. Ал енді сөйлемде қалай қолданады екен біз көрейік. This lesson is difficult. I'm confused. Бұл сабақ өте қиын. Мен шатасып кеттім, түсінбедім деген мағынаны беріп тұр. Яғни, адам өзінің түсінбегені туралы айтып тұр. Ken had nothing to do. He was very bored. Ken-ның жасайтын шаруасы болған жоқ. Оның қатты іші пысты, немесе ол қатты жалықты деп тұрмыз. Енді келесі, ING. ING-ні біз қолданамыз. Бір затқа қатысты нәрсені айтқан кезде, яғни сондай бір эмоциямызға себеп болған, сондай эмоцияны шақырған заттарға біз ING жалғайды екенбіз. Boring, confusing, interesting, surprising. Мысалда көрейік. This lecture is very confusing. I don't understand. Яғни бұл лекцияға қатысты қаратып айтып атыр. Бұл лекция өте адамды шатастыратын қиын деген мағынада қолданып тұр. Мен түсінген жоқпын. The movie was interesting. Яғни фильмге айтып атыр. Фильм өте қызықты болды. Мен I want to watch it again. Қайта көргім келеді бұл фильмді. Яғни, екеуінің айырмашылығы, мынау заттарға қарата айтады екенбіз. Ал мынау ED-ді біз адамның эмоциясын, көңіл күйін білдірген кезде. Ал енді сіздермен практикалық бөлімімізге көшейік. Қай кезде қолданатыныңызды жақсырақ түсініп аласыздар. Complete the sentence. My brother in history. Interesting дегенді өшіреміз бірінші болып, я? My brother. Бұл жерде ағасының неге қызығатыны туралы айтып жатыр. Жаңа айтқандай тек эмоция, көңіл күйге ғана емес, адамның бірдеңеге қызыққаны туралы айтқанда да біз ED қояды екенбіз, я? Interested жұрнағын жалғай, ED жұрнағын жалғайды екенбіз in history. Ал мыналар бізде уже вариант емес. Бізде ED немесе ING қоюымыз керек. Келесі. Kate's job is, so Kate is. Бұл жерде сіздерге тағы бір ключевой бір момент десек те болады, я. Осындай бір адамның атынан кейін немесе есімдіктерден кейін бізде зат есім тұрса, онда біз сразу ING-ді таңдайды екенбіз. Kate's job is boring. Kate-тің жұмысы жалықтырарлық, ішпістырарлық. So, Kate is bored. Сол үшін Kate-тің
жалықты немесе Кейттің іші пысты. Қалғандары boring, boring, bored дегенді қоя алмаймыз, өйткені эмоциясын көңіл күйін айтып тұрған жоқ. Bored, bored дегенімізде келмейді. Келесі. It was really experience. Afterwards, everybody was very... Бұл жерде experience, я тәжірибе деген сөзге қарайтын болсақ, бұл жерде сол тәжірибеге қарата айтып жатқандықтан біз ing бар қатарды қараймыз мына жерлерден. Сонда бізде мынау кетеді, кетеді, бізде тек бірақ вариант terrifying experience, я? Бұл шынымен қорқынышты тәжірибе болды. Terrifying дегеніміз қорқынышты. Afterwards, everybody was very shocked. Мынау эмоцияға қарайтын болсаңыздар, уже түсінікті болып тұр, я? Кейін бәрі қатты таң қалды деп тұрмыз. Біздегі дұрыс вариант осы. Келесі. I am that you haven't won the prize. Depressing, exciting, astonished, surprising. Бізде astonished пен surprising екеуі синоним. Бірақ surprising-ке біз ing жалғап тұрмыз. Бұл жерде үш варианты да ing тұрғандықтан сіздер мына жерде егер мына ережен білмесеңіздер де табуға болатын момент болып тұр. Яғни бұл жерде не деп тұр? Мен сіздің бұл жүлдені ұтып ала алмағаныңызға қатты таң қалдым деп тұр. Astonished, таң қалу деген мағына беріп тұр. Келесі. That was a disappointful. Бізде кетеді disappoint. Синоним болып тұр. That was a, бізде ing немесе ed керек. Holiday-ге қарата айтып жатқандықтан біз disappointing-ді таңдаймыз, я? Сонда не деп тұр? Бұл өте көңілді қалдыратын демалыс болды деп демалысқа қарата айтып жатыр. Бүгінгі сабағым сіздерге түсінікті болса, астына өз мысалдарыңызды жазып кетіңіздер түсінген болсаңыздар. Достарыңызбен бөлісіп, лайк басуды ұмытпаңыздар.